Ұлыстың ұлы күні Жас Батыр спорт мектебінің ұжымы да тойлады. Наурыз мейрамы бірліктің, татулық пен ынтымақтың мейрамы. Мектеп басшылығы ұлыс күнін тойлай арқылы ұжым бірлігін арттыруды көздейді. Сондықтан ұлыс күнін тойлауды дәстүрге айналдырған ұжым мүшелері мереке қарсаңында спорт мектебінің алдына үй тігіп түрлі ұлттық спорт ойындарынан сайыс өткізді. Топ-топқа бөлінген спортшылар мен олардың бапкерлері арқан тартып, гір тасын көтеріп, қол күрестіріп сайысқа түсті. Біздің бір жағынан өзіміздің ұлттық салт дәстүрімізді насихаттау болса, екінші жағынан ұжымдастарды осындай ойын сауықтармен көңілдерін бір көрісті амалды мерекені жақсы сезінсін деп бала шағаларына келіп осындай бір көңілді отырыс болсын, ары қарай жұмыс жасауға да бір талпыныс болсын деген есеп ұжымдастарға ұйымдастырып жатқан.